Өзге де жаналықтар, Розовка ауылында күйеуі өртеген әйел ауыр халде жатыр, денесінің 50% күйік шалған. Естеріңізге сала кетейік, Павлодар ауданына қарасты Розовка ауылында ер адам жанжал кезінде әйеліне спирт құйып өртеп жіберген. Бірінші дәрежелі күйік шалған 34 жастағы ауыл тұрғыны Павлодар қаласындағы номер бірінші қалалық ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Түнгі сағат 2-де науқасты жедел жәрдеммен әкелді. Көлемі үлкен күйікпен науқасты жансақтау бөліміне сразу жатқызды. Қолма-қол қазір міне 3-ші тәулік бітіп келеді. Науқастың жағдайы ауыр деп есептеледі, әлі күйік шоқтың әлі шыққан жоқ толық. Жанына, өміріне әлі қауіп бар, көлемі пайыздың мөлшері 50-ден астам. Және тыныс алу жолдары да күйі мүмкін. Аталған фактіге қатысты полиция Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 107-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Айгүл Мырахымжанова, Юрий Белевский, Ертіс, ақпарат.